Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Райымбек ауданының әкімі Нұржан Кеңесұлы Құдайбергеновпен әңгімелесеміз. Нұржан Мұрза, қалыңыз қалай? Менің даусым анық естілеме? Жақсы, рахмет. Жақсы естіп тұр. Жақсы. Ендеше сұхбатымызды бірден мынандай сұрақтан бастайыншы. Ковидпен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді? Бірінші, саламатсыз ба, Жадыра Қуандыққызы. Осы тікелей эфиріміз қазіргі таңдағы әлемді жалаған індеттің алдын алу үшін жасалып жатқан ауқымды шаралардың бірі деп білемін. Мемлекет тарапынан жасалып жатқан жұмыстар мен облыс халқын ақпарат тұру мақсатында осы игіліктеріңізге үлкен рахмет айтқым келеді. Бірінші толқын кезінде біздің ауданға ковидпен күресуге 6,1 миллион теңге бөлінді. Оның ішінде 2,9 миллион теңгесі азық-түлікпен қамтамасыз етуге, дәрі-дәрмек сатып алуға 376 мың теңге, және де жеке гигиеналық құралдарға 2,7 миллион теңге. Барлығы 6,1 миллион теңгені құрады. Ал енді COVID-19 індеттің екінші толқынына бүгінгі күнде 8,6 миллион теңге қарастырылып отыр. Аудан екінші толқынға бүгінгі күнде дайын. Осыдан басқа бірінші толқын кезінде біздің жеке кәсіпкерлерден, ауыл тұрғындарынан алдың жалпы мемлекеттік қызметкерлер атынан 14 миллионға жуық қаржы аудандық ауруханаларға көмек көрсетілді. Оның ішінде айта кететін болсақ, 46 оттегі концентратын сатып алып бердік, 124 жаңа пульс өлшейтін аппарат сатып алып бердік, және де басқа да дәрілердің жетіспейтін дәрілерді Алматы қаласында басқа Қазақстан түкпірінде тұратын жерлестеріміз үлкен көмек көрсетті. Бүгінгі күнде дәрі-дәрмектің қоры екі айға толығымен жетеді деп айта аламыз. Жыл соңына дейін игеріп үлгересіздер ғой, иә? Игеріп үлгереміз бөлінген қаражатты. Жақсы, алғашқы жаз кезіндегі жаңағы бірінші толқын бар, қазірде басталып жатыр. Жалпы аудан халқының қанша пайызы осы ауруға шалдықты сіздің ауданда? Бірінші айта кететін болса, карантин кезінде ауданда бірде бір COVID-19 аурумен тіркелген адамдар жоқ болды. Бірақ жаз айында жаңағы екінші толқын басталып кеткенде біздің ауданда 38 адам тіркелді. Өйткені жаңағы санитарлық постардың бәрі алынып тастағаннан кейін лагерь жүретін адамдар көбейіп кетті де, и ауданда бүгінгі күнде үлкен-үлкен құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Жаңа құрылыс жұмыскерлерінің арасынан анау интернет жүйесін тартып жатқан адамдар біздің ауданға келіп жұқтырып 38 адам тіркелді. Енді біз осы санды көбейтпеуге толығымен жақсы жұмыс деп айта аламыз. Тырысып жатырсыздар ғой. Ары қарай біз өсірмедік, 38-ден ары қарай көтерпедік. Бүгінгі күнде 4 августтан кейін бірде бір COVID аурумен адам тіркелген жоқ. Бірақ пандемия кезінде жаңағы пневмониямен ауырған адамдар болды. 127 науқас пневмониямен сол кезде ауырды. Оның ішінде 122 адамы індеттен толық жазылып шықты. Бірақ өкінішке орай 5 адам осы науқастан қайтыс болды. Ол қайтыс болған адам басым көпшілігі жаңағы 65 жастан адамдар, және ол кісілердің созылмалы аурулары болды сол кезде. Бірінші толқын, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Бірінші толқын COVID-19 кезінде жаңағы аудан кәсіпкерлерінің атынан, аудан тұрғындарының атынан біз дәрігерлерге, жаңағы медицина қызметкерлеріне жаңағы өте жақсы көмектер көрсеттік. Күнделікті сол кезекте тұрған дәрігерлерге азық-түлік, жаңағы ет, сүт өнімдерімен қамтамасыз етіп отырдық. Жақсы. Ешқандай қиналыс болмады. Иә, жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, енді Райымбек ауданы жалпы Шалғай ауданында орналасқан ғой енді. Сіздерде ауырған жағдайда оларды қай жаққа жатқызасыздар? Біздің ауырған кезде бұрынғы біздің поликлиника, қазіргі істеп тұрған емхананың ішін толығымен босатып, 30 адамға провизорлық орталық аштық. Сол провизорлық 30 адамның орталығында адамдарды, жаңа ауыр адамдарды емдедік. Арасында 2 адамды Қарасай еңбек шығызаққа инфекциялық больницаға апаруға емханаға тура келді. Өйткені ол кісілердің аурулары қатты болды, жаңа созылмалы болып кеткеннен кейін. Жаңағы 30 провизорлық орталықтан ауданнан басқа
біз бүгінгі күнде жаңағы екі ауылдағы салынған дәрігерлік амбулаториядан 20-20 орындық провизорлық орталық ашып, бүгінгі күнде 70 адамға орындық дайындап, орын дайындап қойдық. Сақадай сайсыздар. Енді тілдейіп кетпесін, енді дайынбыз деп айтуға толығымен айта аламын. Құдай енді оның бетін ары қылсын. Мына енді екінші толқынға дайындық басталып кетті ғой. Иә, болмай ақ қойсын дейміз ғой. Деген мен де осындай жағдай орын алып жатса, енді дайынсыздар ма? Мамандар жеткілікті ме? Бүгінгі күнде мамандар жеткілікті. Өздеріңіз білесіздер, Райымбек ауданы 2018 жылдан декабрь айында жеке аудан болып бөлініп шықты Дербес. Ауданда бүгінгі күнде 58 жоғары саналы дәрігерлер жұмыс істеп жатыр. Орта буынды жаңағы медицина қызметкерлері жұмыс істейді. Біз жыл сайын жаңағы дәрігерлерді осында жас мамандарды ауданға жұмыс істеуге шақырамыз. Егер 2018 жылы 2 дәрігер келсе, 2019 жылы 10 дәрігер келді. Биыл 2007 жылы 7 дәрігер, жалпы 19 дәрігер. Әрине мамандар біздің ауданға жетіспейді. Біз сол дәрігерлерді осында алып келген кезде жұмыспен қатар қосымша үймен қамтамасыз етеміз ол кісілерді. Соңғы жылдары өздеріңіз білесіздер, жаңағы жалпы біз соңғы 3 жылда 17 дәрігерге үй сатып алып бердік. Сонымен қатар жаңағы ауданда үлкен-үлкен құрылыстар жүріп жатыр, үйлер салынып жатыр. Ол кісілерді біз толығымен үймен қамтамасыз ететін боламыз. Бүгінгі күнде жетпейтін дәрігерлер жаңағы педиатр, кардиолог, хирург, нарколог, акушер, гинеколог, ол мамандарға толығымен жаңағы біз Алматы қаласынан тартып, жаңағы келісім шарт жасау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл мамандар не себепті жетіспейді деп ойлайсыз? Сіздер Шалғай ауданда орналасқандықтан ба? Әлде жаңағы еңбек ақысы жетіспей ме? Еңбек ақысы қалай? Төмен ба? Аз емес па сіздерде? Жоқ, еңбек ақысы барлық республикалық деңгейде бірдей алады. Енді Шалғай болғаннан кейін бір жағынан жастарда қорқыныш та бар шығар енді. Но бірақ келіп жатыр жастар дәрігерлер. Шақырып жатырмыз, біз жұмыс істеп жатырмыз. Жақсы. Жаңа дәрігерлерді айтып өттіңіз ғой, енді дәрігерлердің жағдайы қалай? Оларды марапаттау, жалпы жағдайына қарайласу, сөйлесу жұмыстар жүргізіп жатыр ма? Әрине, енді біз дәрігерлерге бірінші кезекте жаңағы тұрғын үй жағдайларын жасаймыз мамандардың барлығына. Екінші жаңағы төлемақыларын жаңағы күнделікті қадағалап отырамыз, ешқандай жаңағы қалып қалмасын деп. Үшінші жаңағы азық-түлікпен қамтамасыз етіп отырамыз. Сол бірінші толқын кезінде біздің өзімізде мынау 80 орындық қонақ үйіміз бар, спорт школының жанында. Сол жерде жаңағы 3 топпен 24 адам дәрігерлер 3 кезекпен жатты. Тағылығы тамағымен, барлығымен толығымен қамтамасыз етіп отырдық. Қолымыздан келгенше барлық жағдайды жасадық. Еш қиындық көріп отырған жоқ бүгінгі дәрігерлеріміз. Иә. Жедел жәрдем мәселесі туралы айтып өтіңізші онда осы орайда. Қанша көлік сіздің ауданға бөлінді, жеткілікті ме? Егер енді жаңа Құдай оның бетін ары қылсын деп жатырмыз ғой, дегенмен де болып кеткен, індет өршіп кеткен жағдайда жедел көмек көрсетіле ме? Көрсете аласыз ба? Әрине, жадыра қуандыққызы, біздің ауданда медициналық автокөліктер саны 18, өзіміздің аудандық орталық больницада, емханада. Және де қосымша облыстық жедел жәрдем мекемесінің 3 автокөлігі бар, 21 автокөлік. Оның ішіндегі жаңағы жаңа мәшинелер, УАЗ, Собол, жаңағы 4 Рено мобиль, 1 Дамаз. Жаңағы соңғы кезде осыдан білесіздер, өткен аптада облыс орталығында Амангабаштың қолына жаңа бір автобустың кілтін алдық. Оның ішіндегі жаңағы барлық жаңағы ЕКГ дейді, УЗИ дейді, жаңағы рентген аппаратымен 4 адам қызмет істейтін болады. Автокөлігімен біздің емханалар толығымен қамтамасыз етілген. Сапасы қалай? Жаңа көліктер ме, әлде ескі көліктерде жүргізіле бере ме? Жоқ, сапалары жақсы, арасында тозып тұрған көлік жоқ. Ең ескі көліктер кете бір 7-8 жыл болған көліктерді өлі. Келесі жылда бізге жаңағы көліктер берілетін болады. Қосымша ұсыныстар біз жасап қойдық. Автокөлік жағынан бізде ешқандай қиындықтар тумайды, жадыра. Керек кезінде уағында жаңағы шақырымға шығатын болады автокөліктер. Жақсы. Жақсы. Енді дәрігерлермен қатар жаңағы мұғалімдерде қатар сұранысқа ие маман ғой енді. Мұғалімдер жағына өтейікші, қазіргі білім саласы, білім жүйесі қалай болып жатыр сіздерде? Біздің ауданда
22 мектеп бар, оның 19 орта мектеп, біреуі негізгі мектеп, сосын жаңағы 2 бастауыш мектебіміз бар. Оқушылар саны бүгінгі күнде 6054 адамды құрайды. Мұғалімдер саны 879. 3 балабақшамыз бар, 3 жекеменшік балабақша бар. 2 өнер мектебіміз бар. Мен айта кететін нәрсем, аудан Дербес аудан болып осында көшіп келгелі бері балаларымыздың саны артып, ауданның халқы көбеюде. Бір жылда, мысалы, 2019-2020 жылы 5800 болса, бүгінгі күнде 6054. Бір жылда бала саны 184-ке артып отыр. Бұл қуантарлық жағдай. Әрине, мұғалімдердің де көбейіп отыр. Және 0 жастан 6 жасқа дейінгі балалардың саны көбейіп отыр. Бүгінгі күнде жаңағы Нарынқол ауылының өзінен жаңа үлкен 140 орындық балабақшаның сұранысы келіп туындап отыр. Біз облыс әкімшілігіне ұсыныс жасадық. Бүгін болашақта Нарынқол ауданынан балабақша салып қалармыз. Мұғалімдердің де жағдайы жақсы. Жас мұғалімдерді біз жылда шақырамыз, тартамыз. Биылғы оқу жылына бізде 14 жас мұғалім келіп жұмыс істеп жатыр бүгінгі күнде. Әрине, бізге мұғалімдер жетіспейді. Қария ғұрып жетіспейді, жаңағы өнер саласындағы мұғалімдер жетіспейді. О жағынан да біз жаңағы жоғарғы оқу орындарына жаңағы сұраныстар жасап, тікелей оқушылармен жұмыс жасап отырмыз. Интернет жаңағы... Осыны сұрағым келіп тұр енді. Мұғалім десе, бізге бірден есімізге жаңа ғаламтор мәселесі еске түседі ғой. Жалпы барлық жерге ғаламтор тартылып, оқушылардың білімі жақсы жүріп жатыр ма? Қалай болып жатыр? Қашықтан оқып жатыр ғой қазір енді. Бізде өткен жылы 90 айында облыс әкімі Аманды Габасовтың өзі аудан әкімшісін ашқан кезде келіп, оптика балконы дейміз ғой, талшықты көп салалы ауданға жаңағы телеком ұжыммен қосқан болатын. Бүгінгі күнде біздің ауданда 6598 тұрғын үй болса, оның 2316-ына интернет жүйесі қосылды. Жыл аяғына дейін біз осы пайызды 90-95%-ға дейін көтереміз деп отырмыз. Қазтелеком мекемесімен біз тығыз жүйеде жұмыс істеп отырмыз. Сонымен қосымша біз теле жаңағы операторлар дейміз ғой, жаңағы Билайн компаниясы бар, Алтел актив компанияларымен жаңағы 4G жаңағы операторлардың интернет жүйелерін қосумен тығыз түрде жұмыс істеп отырмыз. Әрине, біздің 20 ауылдың бүгінгі күнде 17 ауылға жаңағы оптика балконы жаңағы талшық тартылған болатын. 3 ауылға тартылмады, но келесі жылы 2021 мектепте 3 ауылға да интернет жүйесі жететін болады. Ол 3 ауыл қай ауылдар және оларға қашан тартылады, қалай олар оқып жатыр енді? Ол жақтың тұрғындарынан... Ол жақта мына Қосқұдық деген, Қостөбе деген кішкентай ауылымыз бар, Тұзгөл, Көмірші, Тегістік деген ауылдарымыз едің ғой. Ол ауылдарда бүгінгі күнде жаңағы операторларымыз жаңағы Билайн мобильді солар арқылы қосылып жатыр ма? Солар арқылы оқып жатырмыз. Және де Қостөбе ауылына жеке жаңағы спутниковый жаңағы тарелкалар қойып, жаңағы бүгінгі күнде жұмыс істеп жатырмыз оқушылармен. Жыл аяғына дейін 90-95% жаңағы оқушыларымыз интернетпен жаңағы толыққанды оқитын болады. Сіздерде жалпы неше мектеп бар, және де қай мектептер, қанша мектеп қашықтан оқиды, қанша мектеп штаттық режимде кезектен тыс оқып жатыр, қалай сіздерде жағдай? Жаңа мен айтып өттім ғой, ауданда 22 мектеп бар. Санитарлық режимді қатаң сақтай отырып, ата-аналардың өтініші негізінде аудандағы барлық жаңағы мектептерімізде 1-4 сынып оқушыларымыз оқып жатыр. Ол жерде жаңағы 2144 баламыз 103 кезекті сыныпта оқиды. 2090-дан бастап кезекші жаңа сыныптарға 5-ші сыныптың класстары қосылатын болады. Сонымен қатар жаңағы 200-ге дейінгі 8 мектеп барлық санитарлық режимді қатаң сақтай отырып, штаттық форматта оқуға көшетін болады. Ал енді интернет желісі тартылмаған жаңа айтылған ауылдарда бүгінгі күнде жаңағы баланың саны 200-ге жетпейтін болғандықтан жаңағы штаттық форматта оқушыларымыз оқып жатыр бүгінгі күнде. Жақсы, түсінікті. Енді індет біздің өмірімізді барынша өзгертті ғой. Бүкіл әлем бойынша жаңағы кәсіп саласына белгілі бір өзгерістер еніп жатыр. Райымбек ауданында қандай кәсіптер қысқартылып қалды, не жағдай болып жатыр? Сол жөнінде айтып өтіңізші, шағын және орта кәсіптердегі өзгешеліктер туралы айтып өтсеңіз.
Енді біздің аудан, енді ауыл шаруашылық аудан болғаннан кейін, жаңағы ауыл шаруашылық, тағы да айта кетем, ауыл шаруашылық, бізде үлкен-үлкен өндірістер жоқ. Бұл енді пандемия жаңағы ауыл шаруашылығынан ешқандай әсер еткен жоқ. Біздің ауданда бүгінгі күнде 3111 шағын және орта бизнес субъектілері тіркелген. Оның ішінде 2889-ы нақты жұмыс істейді. Аудандағы жаңағы 18 тойқана болса, 18 жаңағы азық-түлікпен жаңағы елді жаңағы тамақтандыратын болса, оның 8-і сол пандемия жабылған күннен бастап бүгінгі күнге дейін жұмысын тоқтатып қойды. Шағын бизнеске жаңа ауыл шаруашылық жаңа айналысатын кәсіпкерлерге ешқандай жаңа әсерін тигізген жоқ. Пандемия басталған кезде жаңа тойқалар жұмысын тоқтатты, үлкен 1-2 азық-түлік магазинімізді тоқтатты, бірақ кейін ашты. Енді бізде аудан жаңадан ашылғаннан кейін ондай үлкен-үлкен жаңағы сауда үйлері, жаңағы қоғамдық тамақтану орындары жоқ. Бізде ешқандай кәсіпкерлер қиындық көрген жоқ. Жаңағы Жетісу, айта беріңіз. СПК Жетісу арқылы аудан аумағында орналасқан дүкендермен жаңағы келісімшартқа отырып, жаңағы ұн тасыдық, қант алдық, Талдықорған өңірінен, Балқаштан күріш алып келдік, макарон өнімдерін алып келдік. Тікелей кәсіпкерлерге облыс әкімшілігі тарапынан, аудан әкімшілігі тарапынан көмектестік. Көмек көрсетіліп жатыр. Қолда барын жаңағы дер кезінде жұмыс істегенде жаңағы барлық қолдан келген көмекті көрсеттік. Жақсы, енді жаңа бір сөзіңізде 18 тойхана бар деп айтып қалдыңыз ғой, иә? Иә. Тойханаларда 18 қоғамдық тамақтану орны, оның ішінде жаңағы 10 тойхана екен. 10 тойхана. 10 тойхана бүгінгі күнге дейін биыл жұмысын әлі істеген жоқ ол кісілер. Енді пандемия қалған жаңағы кішігірім асханалар, олар жаңағы 30 орынды, 40 орынды, олар бүгінгі күнде санитарлық режимге сәйкес жаңағы жұмыс жасап жатыр. Тапсырыс бойынша жұмыс істеп тұр. Тапсырыс бойынша жұмыс жасап жатыр. Жұмыс жасап жатыр. Жақсы, енді осы жаңа тойханаларыңыз бар. Енді қазақ тойсыз, қазақ той өткізу міндетті түрде той өткіземіз ғой енді. Той томалағымыз бар, асымыз бар, жиынымыз бар. Сіздерде қалай осы қадағалау жүргізіліп жатыр ма? Мониторинг топ, жаңағы мобильді топтар құрылған ба сіздің ауданда? Қалай қадағалап жатсыздар тойдың өтпеуін, тоқтатылуын? Әрине, енді бізде ауданда ондайдың аудан кішкентай болғаннан кейін бұл жерде ешқандай ұрлық жатпайды дейді ғой. Барлығын бәріміз күнделікті бақылап отырамыз. Өйткені ауданның өзінің орталығында ғана 2 мониторлық топ, ауылдық округтерде 11 мониторлық топ жұмыс істейді. Жалпы саны 13. Күнделікті пандемия кезінде қазірде бұл мониторлық топ жұмыстарын жалғастыруда. Жаңағы пандемия басталғалы бері жаңағы 360-тан астам нысандарға тексеру жүргіздік. Оның ішіндегі жаңағы 31 жеке тұлғаға және заңды тұлғаларға 1,3 миллион теңге айыппұл салынып, дер кезінде жаңағы осы мәселені қолға алып көтеріп отырдық. Айыппұлдан тыйылғандар бар ма? Айыппұлды 100% төледі. Заңның орнын қадағалауын бақылап отырмыз. Мониторинг топ күнде, әлі күнге дейін біз күнделікті жұмыс істейді. Күнде кешкісін ақпаратты алып отырамыз. Жаңағы оның ішінде жастарымыз да бар, еріктілер де бар, халыққа түсіндіру жұмыстарын жаңағы күнделікті халыққа жеткізіп айтып отырамыз. Иә, айыппұлдан жүргізіп жатырмыз. Айыппұл салғанның нәтижесі бар ма енді? Нәтиже бар ма айыппұл салғаннан? Әрине, бұл жерде біз енді халықтың жаңағы жалпы осы пандемия кезінде біз мәдениетін көтеру, халыққа түсінікті жұмыстарын жүргізудің арқасында бүгінгі күнде 4-ші жаңағы тамыз айынан бастап бірде бір әлі коронавируспен тіркелген жоқ. Тіркелмей ақ деп ойлаймыз енді ары қарай жұмысымызды ауыл тұрғындарымен жалғастыратын боламыз осындай жұмыстарды. Жақсы, енді бұл енді тағы айта кететін нәрсе, жаңағы апта сайын жаңағы аудандық газетке жаңағы шығарамыз. Сосын әр ауылдың өзінің чаты болады. Сол чаттарға жаңағы күнделікті ақпаратты салып отырамыз. Халық біліп отыру керек жаңалықтарды күнделікті. Жақсы, енді жаңа дәріхан мынау басталмасын деп жатырмыз ғой. Дегенмен де екінші толқын басталып кеткен жағдайда дәрі дәрмекпен қамтамасыз етілген бе? Сіздердегі мына енді қаулыға сай бетперде бағасы 60 теңге болу керек деген сияқты. Сіздер соны қалай жұмысын жүргізіп жатырсыздар? Қадағалау үстінде ме? Қаншадан сатылып жатыр бетперде? Дәрілерді табуымыз мына жаздағы жағдай сияқты сабылып қалмаймыз ба дәрі іздеп?
Жоқ, жаңа мен айта кететін нәрсе, бірінші жаңа толқын кезінде біздің өзіміздің ауылдың жастарына, еріктілерінен жігіттер Алматыға, балаларымыз, ұлдарымыз, қыздарымыз Алматы қаласына барып, жаңа кезекке тұрып, жаңа дәріханаларда қиын кезде бізге өте кәсіпкерлер арқылы көмектесті. Мен айтып отырмын ғой, жаңа 14 миллионға жуық теңгемен жаңағы тек қана ауыл жаңағы кәсіпкерлер көмектесіп отырды. Бүгінгі күнде орталық емханада 2 айға жететін дәрінің қоры бар. Аптека 16 аптекамыз ауданда жұмыс істеп тұр. Бұл аптекаларда күнделікті қарап, жаңа дәрінің бар жоғын өзіміз кәсіпкерлік бөлімі жаңағы түгендеп тексеріп отырады. Енді қиналып жатқан жағдайда жаңағы тағы да кәсіпкерлеріміз бар, көмектесетін. Осы неге қорымыз бар өзіміздің. Болмайды деп ойлаймын, мынандай қиындық бірінші жаңағы толқын кезіндегіндей болмай ақ та қойсын. Дәрден қиналмаймыз деп ойлаймын. Бары толығымен қамтамасыз етілген. Жақсы, кәсіпкер деп отырсыз ғой енді. Кәсіпкер деген демекші жаңағы осы кәсіпкерлердің жұмысы тоқтап жатыр енді мына пандемияға байланысты. Шығынға ұшырап жатқандары жоқ па? Ол кісілерден көмек көрсетіліп жатыр депсіз ғой, демеуші болып жатыр деп жатырсыз сөзіңізде. Енді жаңа да айтып отырмын ғой енді. Мынау біздің аудан жаңағы ауыл шаруашылық жаңағы аудан болғаннан кейін жермен айналысады, маймен айналысады. Осы пандемия бізге жақсы, только жақсы жағынан ғана ауылға жаңағы нетіп жатыр. Ауылда жұмыссыз жүрген жастарымыз, жаңағы студент жастарымыз биыл ауылға келіп, жаңағы жабық тұрған есіктердің бәрін ашып, жаңағы картоп өнімдерін отырғызып, жаңағы қосымша жұмыс орындарын ашып, жаңағы малмен айналысатын адамдардың саны көбейіп, кәсіпкерлерге мен ойлаймын, енді бұл жерде ешқандай қиындық болған жоқ деп ойлаймын. Біздің ауданның жалпы кері әсер еткен жоқ бұл, наоборот, жаңағы халық кішкене оянып, кішкене осындай қиын кезде ауылға келіп, жаңағы ауылдың тіршілігін қайтадан жаңа жандандырып жатыр деп кәсіпкерлеріміз. Көмек болып жатыр ғой енді, иә? Әрине, әрине, әрине. Мен жаңағы айтып отырмын ғой, есігі жабық тұрды, келіп ашып, сол жаңағы 20-30 жеріне картошка отырғызып, жаңағы пайдаланбай жатқан жаңағы жерлердің бәрін игеріп, халық ауылға бет бұрып көшіп келіп жатыр қайтадан. Жақсы, енді бізде негізінде мына аудандар дейміз, шалғай ауылдар бар ғой. Сол шалғай ауылдардағы тұрғындарға түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Енді бізде мынандай пікір қалыптасқан, ауылға індет жоламайды, себебі халық тығыз орналаспаған деген сияқты. Бірақ той томалақ жаңағы ас жиын теріндердің барлығы сол шалғай ауылдарда болып жатқан жоқ па? Жо, мен айтамын ғой, августтың жаңа тамыздың 14-нен кейін біздің ауданда тіркелген жоқ. Жаңағы біз індеттен сақтандыру жолдарын алдын алу үшін жаңағы әр тұрғын үйге жаңағы брошюралар тараттық. Жаңағы аудандық газетінің аптасына бір рет тұрақты мақалалар беріп тұрдық. Сонымен қатар жаңағы аудан орталығынан құрылған жаңағы әр округте 11 округ болса, ауыл әкімі бастаған өзі мониторингі топ бар. Сол мониторингі топ ауылды аралап, жаңағы рейдке шығады, халыққа түсіндіру жұмыстарын күнделікті жұмыстарын жүргізіп отырады. Және де өзінің әр ауылдың өзінің жаңағы шаттары бар. Сол шаттарда жаңағы халыққа күнделікті түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отыр. Жаңағы бүгінгі күнге дейін ауданда 14 мыңға жуық жаңағы ескерту брошюра халыққа таратылды. Жаңағы газетке жаңағы 48 мақала шықты. Әлеуметтік желілерде де жаңағы көптеген 100-ден аса мақала шығарып отырмыз. Және әр ауылдарда жаңағы 2-ден 3-ден билбордтар қойдық. Жаңағы осы пандемияның алу туралы, маска кию туралы күнделікті жаңағы осы бағытта жұмыс жасап отырмыз. Жақсы, барынша қадағалап түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деп отырсыз ғой енді. Карантинге байланысты мына азық түлік бағасына көшейікші. Азық түлік бағасының қымбаттауын қалай реттеп жатырсыздар? Енді мына карантинге байланысты біраз азық түлік қымбаттады. Тұрақты ма бағаларын қалай реттеп жатырсыздар? Мысалы, бізде Талдықорғанда біраз азық түлік қымбаттады. Ал тұрғындардан, сіздерде тұрғындардан ешқандай шағым түсіп жатқан жоқ па? Бағаға байланысты? Жоқ, жоқ, жоқ. Біздің ауылда аудан бойынша жаңағы ауданның халқы көпшілігі жаңағы картоп өнімдерімен, жаңағы көкөніс өнімдерімен айналысады. Картоп өнімінің бағасы мысалы бізде өте төмен, жақсы. Ет бағалары да біздің ауданда төмен, өйткені ауыл шаруашылық аудан болғаннан кейін жаңағы әрине бас кезінде жаңағы бағаның қымбаттауына орын алды, өйткені жалпы республика бойынша, облыс біздің аудан бойынша. Артынан уақыт келе біз барлығын жаңағы күнделікті
бақылаудың арқасында бағаларын жаңағы түсіріп, кәсіпкерлермен түсініктеме жұмыстарын жүргізіп отырдық. Жетпейтін, мысалы, ұн өнімдерін, күріш өнімдерін жаңағы дағы айтып өтті, макарон өнімдерін жаңағы өндірушілермен тікелей жұмыс жасап, сол жақтан жаңағы топтасып барып бірге сатып алып отырдық. Азық-түліктен жаңағы әрине қара құмық басында бізге жетпейді, сәуіз өтінді. Бірақ уақыт келе бәрін реттеп, кәсіпкерлермен жұмыс арқасында жағдайымызды түзеп алдық. Бүгінгі күнде жаңағы балабақша, үш балабақша істейді, мемлекеттік жаңағы үш жекеменшік балабақшамыз жұмыс істеп жатыр. Онымен қосымша бізде бүгін ауданымызда екі балабақшаға жаңа күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Саржаз ауылында 140 орындық, жаңа Сарбастау ауылында 140 орындық салынып, осы 90 айының 16-сына дейін пайдалануға берілетін боламыз. Сонымен қатар жаңа кәсіпкерлерге түсініктеме жұмыстарын жүргіземіз. Жекеменшік мемлекеттік жаңа балабақшалар ашу туралы. Оны кәсіпкерлікке тарапынан түсініктер табылып, түсініктершілік бүгінгі күнде қызығушылық танытып отыр. Жаңа ол кісілерге жер телімдерін берсек, басқа да жағдайларын жасайтын боламыз. Жаңағы балабақша ашам деген жаңағы кәсіпкерлерге. Сонымен қатар жаңа да айтып өттім, бүгін жаңа жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша ауданымыздағы үш мектепке жаңағы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Толығымен бүгінде жұмыстары бітті. Оқушыларымыз жаңа мектептерге бүгін жаңағы кіріп отыр оқушыларымыз. Жаңағы официально жаңа түрде олардың барлығын ашатын боламыз, халыққа көрсететін боламыз. Қосымша жаңағы төрт мектепке қосымша жобалық сметалық құжаттарын дайындап отырмыз. Келесі жылы үш мектепке жаңағы күрделі жөндеу жұмыстарына облыс әкімшілігіне ұсыныс жасап қойдық. Жалпы мектептердің жағдайы, балабақшалардың жағдайы дұрыс бүгінгі күнде біздің ауданда. Жақсы, жаңа бір сөзіңізде Саржаз ауыл деп айтып қалдыңыз ғой. Сол Саржаз ауылында колледж бар, иә, білуімізше. Бар-бар колледж. Сол колледждің студенттері қазіргі таңда қалай білім алып жатыр? Қашықтан оқып жатыр ма, әлде қандай шаралар қолданып жатырсыздар? Жатақхана бар жанында. Ол жерде тұрғындар бар ма, тұрып жатыр ма студенттер? Әрине, бүгінгі күнде студенттер қашықтан оқытып жатырмыз, студенттерді қашықтан. Бірақ жаз кезінде, жаңағы күз кезінде жаңағы колледж студенттері жаңағы дала жұмыстарына жаңағы колледждің жаңағы өзінің алаңы бар, ауыл шаруашылығы алаңы, сол жерде жаңағы жұмыс істеді. 20 гектарға картоп өнімдерін, 100 гектарға арпа бидай өнімдерін отырғыздық. Ол жерде бүгінгі 274 жаңағы студент баламыз жаңағы оқиды, колледж студенттер. Жатақханасы жаңағы дайын, барлық жағдаймен қамтамасыз етілген. Егер жаңа мына карантиннің нелерін жеңілдіктер бола қалатын болса, біздің балаларымыз оқуды жаңа тұрақты түрде, штатты түрде оқуға көшетін болады. Жалпы Саржаз ауылында бүгінгі күнде 5500-дей адам тұрады. Үлкен бір ауылдың бірі. Жаңағы жас мамандарымызды, жаңағы ауылға нағыз керек мамандар, ауыл шаруашылығын осы колледж жұмыс жаңағы дайындайды студенттерді. Қазіргі таңда олар қалай жұмыс жасап жатыр? Оқып жатыр ма? Енді ол колледж техниканы барып, ұстап көріп, практика жүзінде үйренбесе, оқымаса, білімдері төмендеп кетпей ме? Жоқ, төмендемейді, төмендемейді оларда. Төмендемейді. Олар бүгінгі күнде айтып отырмын ғой, онлайн қашықтан оқып жатыр жаңағы студенттеріміз. Иә, соны айтып тұрмын ғой, сіз онлайн, яғни қашықтан оқып жатыр деп жатырсыз ғой. Енді ол жерде ауыл шаруашылығына байланысты жаңа техникалар бар емес пе? Соларды меңгеру керек емес пе? Практика жүзінде көзбен көріп, қолмен ұстап оқымаса қалай болады дегенім ғой. Енді ол жағынан мен ойлаймын, енді ол онлайнда онша қиындықтар тудыра қоймас деп ойлаймын. Енді ол жерде оқушылар жаңа 274 студентіміз онлайнда оқып жатыр. Араларына жаңа топтар келіп, жаңағы техникамен танысып, жаңағы кезек-кезек жаңағы қол жұп қалмау үшін жатақханада тұратын балаларымыз жаңағы кезекші топтар бар ғой. Әрине, кезекші топтармен жаңағы жұмыс. Кезек бойынша ешқандай мен ойлаймын, қиындықтар туа қоймас деп ойлаймын. Жаңада мен айтып отырмын ғой, ауданда үлкен-үлкен жаңағы кәсіпорындар жоқ болғаннан кейін біз бүгінгі күнде жаңағы нағыз инвесторлардың бәрін ақылдап алуға шақырып жатырмыз. Әрине, ауданда бүгінгі күнде
Мал бордақылығы барлық жағдай жасайтын боламыз. Оның алғашқы жаңағы жақсы нәселері басталды. Келіп атыр жаңағы кәсіпкерлер ауданымызға жұмыс істейміз деп, осы жерден жаңағы кәсібімізді ашамыз деп, соларға барынша біз көмек көрсетіп жатырмыз. Жақсы, енді қазір жиын-терін уақыты ғой, Нұржан мырза. Егістік басындағы жаңағы диқандардың жаңағы жағдайы қалай? Пандемия кезінде залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді ме? Иә, оны айта кететін болсақ, бізге жаңағы ауданымызда жаңағы картоп өнімдері дедік қой, астыңғы дубіне халықтың айналысатын. Бүгінгі күнде картоп өнімдерін жаңағы егу 6050 гектарды құрап отыр. Осы 2018 жылы өздеріңіз білесіздер, облыс әкімінің көмегімен жаңағы Голландиядан Санта жаңа Агре деген картоп тұқымдары әкелінген болатын. Бүгінгі күнде жаңағы картоп тұқымының әр гектарынан 208 центнерден өнім алып, өткен жылы 2019 жылы 25 мың тонна картоп өнімін алсақ, биыл егіс көлемінің көбейтудің арқасында 25 мың тоннаға жеткізіп отырмыз. Біз сол картоп өнімдерін жаңағы Алматы қаласының төңірегіндегі ауылдарға жаңа жеткізіп, сол жерде саудалап отырмыз бүгінгі күнде. Бұл жерде бір қиындық туғызатын нәрсе, жаңағы картоп бағасының біздің жаңағы ауылдағы төмендігі. Жаңағы күз кезінде жаңағы қиналып қалатынымыз жаңағы өткізу. Бізге қосымша жаңағы қоймалар қажет Алматының төңірегінде. Бүгінгі күнде Алматының төңірегіндегі жаңағы орналасқан ауылдармен тікелей келіссөздер жүргізіп отырмыз. Егер сол қоймалар салынатын болса, сол қоймалар арқылы жаңағы өнімдерді жаңағы өткізу бүгінгі күнде. Қосымша жаңағы ол картошка өнімдерін жаңағы переработка дейміз ғой, жаңағы сол арқылы жаңағы басқа да тағамдар орын алуға бүгінгі күнде жұмыс істеп жатырмыз. Одан басқа біздің ауданда жаңағы көкөніс отырғызамыз, жаңағы капуста өнімдерін отырғызамыз, жаңағы сәбізді отырғызамыз ауданда. Ауданда толығымен жаңағы азық-түлікпен қамтамасыз етеміз. Біз бүгін жаңағы Нарынқол ауылында жаңағы бір кәсіпкеріміз қазір үлкен диірменнің құрылысын қолға алып, диірмен салып жатыр, бастады. Ол кісіге біз ескі ғимаратты қазір өткізіп бердік. Және де екі ауылда бүгінгі күнде кішігірім диірмендерді іске қостық. Ұн көлімдерін 21 жылы толығымен ауданда онымен өзіміз қамтамасыз ететін боламыз. Жаңағы қосымша жаңағы Қарасаз деген ауылда бүгінгі күнде сүт өнімін өңдейтін завод салып жатырмыз. Сол завод ашылатын болса, жалғыз аудан халқы емес, көршілес жаңағы Алматы қаласына жаңағы сүт өнімдерін жаңағы шығаратын боламыз жаңағы нарықта. Жақсы, Нұржан Кеңесұлы, әңгімеңізге көп-көп рахмет, алғыс білдіреміз, жұмысыңызға береке тілейміз. Құрметті көрермен, бізде онлайн сұхбатта бүгін болған Райымбек ауданының әкімі Нұржан Кеңесұлы Құдайбергенов болатын. Келесі эфирде кездескенше індетсіз бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.